Дархан деген кухняға тамақ пісіріп жүрген ғой, бір кезде Айнұр тамақ пісті барып қарашы деген қазанда ашып қалып едім, нан толып тұр ғой, түсінбей қалдым. Сөйтсем нанды өйстіп тамақтың бетіне осылай қояды екен, сонда дәмді болады дейді. В общем, түскі тамағымызды ішіп алдық та Дархан екеуміз балаларды қалдырып шығып кеттік, потому что Дарханның бір арманы бар ғой, әйтеуір бір футболка алғысы келіп жүрді именно осы жерден. Сонымен қарап бәріп көріп едік, өзіне ұнағанын таңдады. Мына жерде киіп көріп жатыр, бірінші вариант осы болды. Негізі футболкалар көп та, бірақ та именно бұның размері жоқ та. Сонымен бар размері бірақ футболка болды, соның барын алдық. Сөйтіп үйге келе жатқам ғой, сосын мен айттым, балаларды көп болды шығармағалы, бір жерге барайық деген. Білетін болсаңыздар, Алматыда Әл-Фарабидің бойында жоғарыдан қарап тұрады ғой, вид такой кәдімгі на весь город. Сол жерге барамыз деп айналып қайттық қой, білесіздер ме? Қалай шығады, сол жерге айтып кетіңіздер. Сөйтіп дым бітірмей үйге келдік те, мен шаш күтіміне кірістім. Дархан тағы тамақ істеді. Білесіздер ғой, мен соңғы кезде байқаған шығарсыз, шаш күтімімен жақсы бір көңіл бөліп жүрмін да. Бірінші осы Флориодан Лимба өнімінің шампуньмен жуып аламыз, одан кейін екінші кондиционермен жуамыз. Қыздар, представляете, мына Лимбаның продукциясын бірінші рет қолданып тұрмын. Иісі вообще сөз жоқ бар ғой. Қанша қолданым осыған дейін уходтардың ішінде ең бар ғой, прям ұнағаны осы болды. Потом маскасын жақтым, кішкене 10 минут қалдырып қайтып жудым. И соңында осындай термозащита спрейін жағамыз. Вот менің осы уход